Сәлем достар, мен осы жолы сіздерге комедиялық жанрдағы «Брат или брат» киносының 3-ші бөлімін қысқаша мазмұндап беремін. Киноны қысқаша шолғыларыңыз келсе, видеоны соңына дейін қараңыздар. Кино басында Голха мен Айдарда егіз ұл бала болатыны белгілі болады. Бірақ Айдар қуанудың орнына әртүрлі ойлар ойлап кетеді. Сосын ол балаларды шығару күнінде Голханың әулеттерінде бұған дейін егіздер болмағанын біледі. Солай барлығы ақырындап жиналып жатады. Бага қызымен келіп, қызының тұрмысқа шығуға дайын екені білініп қалғасын, екеуінің арасында келіспеушіліктер пайда болады. Яғни Бага үйленуге әлі дайын емес екен. Солай қызы оған ренжіп кетіп қалады. Голха роддомнан шығып, екі ағасының арасында балалардың атын қоюға талас басталып кетеді. Тіпті 40 күн өтсе де бұл мәселе әлі шешілмеген екен. Барлығы үстел басында отырғанда да ат қою мәселесі жалғаса береді. Екеуінің құдаларынан да ұялатын түрлері жоқ. Солай отырыс аяқталып, кешке Голха Айдардың әкелікке ДНК тест тапсырғысы келіп жүргені жайлы білетінін айтады. Айдар болса өзінің тұқымында да, Голха жақта да егіздер болмағасын, соны ойлап уайымдап жүр екен. Голха оған ренжіп қалады. Оны Айдардың әкесі мен анасы біліп қалып, Айдарға егіз сынары бар екенін айтады. Олар Айдарды 1 жасында асырап алған екен. Ал екіншісі сол кезде басқа отбасында болыпты. Бірақ нақты қайда екенін олар таба алмаған екен. Солай Айдар егізін іздестіріп көру мақсатында жетімдер үйінің архив құжаттар сақталатын жеріне келеді. Сонда жұмыс істейтін адам оны танығандай түрде үркіп кетеді. Ол Айдарды егізі Арыстанмен шатастырып алған екен. Арыстан кішкентай кезінде бұзық бала болыпты. Тіпті архивті өртеп, өрт сөндіргіштер келіп сөндіріп алған екен. Айдар болса бұның барлығын естіп таң қалған күйде отырады. Баганың үйіне спецназдар басы көктеп кіріп бір генералға алып келеді. Сөйтсе ол әлгі жүріп жүрген қызының Маханың әкесі екен. Бага одан қорыққанынан тез арада тойдың күнін белгілеуге келісімін береді. Айдар бір үйге келгенде оған бір әйел 3 жыл бойы қайда жүрсің деп атыла жөнеледі. Ол өзінің Арыстан емес екенін айтып, әлгі әйел оны тексергеннен кейін барып егізі екенін түсінеді. Ол әйел күйеуі екеуі Арыстанды 13 жасында асырап алыпты. Қазір ол 3 жылда бір келіп ұрлық жасап қайтадан жоғалып кетеді екен. Сол үйден шыққанда Айдарды тағы біреулер ұстап алып қарыздарын сұрайды. Ты бабки стать? Я тебе почку вырежу. Оларға әлгі әйел мылтық көздеп қуып жібереді. Сосын ол Айдарға егізінің түрмеде екенін айтады. Бага болса генералдан қашып Ташкентке бара жатады. Сөйтіп, жолда келе жатқанда алдарынан генерал күтіп тұрады. Ол оны ұстап алып, жердің астына кіріп кетсе де тауып алатынын айтады. Айдар түрмеге егізіне келгенде, оны ондағылар Арыстан екен деп ойлап ұстап алады. Кейін мәселе шешіліп, Арыстанның түрмеден қашып кеткісі келгені белгілі болады. Түрмеде Айдарға егізі Арыстанды алып келеді. Айдар оны көріп сасқалақтап қалса, ал ол болса Айдарға бас салып, масканды шеш, мені алдағыларын келдірме деп оның егізі екеніне сенбейді. Бага болса өтірік гей болып көрініп Америкаға қашып кетуді ойлайды. Солай ол фотограф танысын көндіріп екеуі жоп ретінде виза алуға келеді. Айдар Голхадан кешірім сұрамақшы болғанда оның ашуы әлі басылмапты. Кейін оған Арыстан қоңырау шалып, тағы да көрісуге келуін өтінеді. Багаға виза жасаушы адам екеуінен жоп екендерін дәлелдейтін қосымша фото-видео керек екенін айтады. Айдар мен Арыстан кездесіп әңгімелесіп өзара тіл табысқандай болады. Бага мен фотограф кафеде отырғанда виза беретін адам оларды аңдып отыр екен. Екеуі оған өтірік жоп ретінде көрінгілері келіп еді. Виза жасаушы оларға мені бәрібір алдай алмайсыңдар дейді. Арыстан құйтырқы айла ойлап тауып Айдарға ауыса тұруға ұсыныс білдіреді. Айдар оған келіскісі келмегенде ол жүріп жүрген қызының аяғы ауыр екенін айтып аянышты болып көрінгісі келеді. Айдар оған бәрібір келіспегендей болады. Голханың үлкен 2 ағасы әлі де сол есімдердің жырымен бір шаманға келеді. Ол қызық дегенде үлкен ағасы қойғысы келіп жүрген есімдерді ұсынады.
Сөйтсе, ол ешқандай да шаман емес, үлкен ағасының құрған айласы екен. Екінші ағасы оны біліп қалып ашуланып кетіп қалады. Айдар болса ақыры егізімен ауысуға көніпті. Солай арыстан сыртқа шығып, Айдар түрмеде қалады. Айдар камераға келгенде қасындағылар бірдеңенің дұрыс емес екенін байқағандай болады. Сосын олар ештеңені біліп қалмасын деп өзін дерске қылдырып көрсетеді. Арыстан досына келіп, шетелге қашып кетуі үшін паспорт жасап беруін өтінеді. Сол кезде Гоха қоңырау шалып, Айбардың ұлдарының сайысы болып жатқанын айтады. Бага фотографпен бірге жұптар ретінде суретке түсуге келеді. Екеуінен керемет суреттер шыққан секілді. Арыстан болса Айбарға балабақшаға келеді. Айбар бірінші орын алып, басқа біреу оған наразы болғанда, Арыстан онымен өз тілінде сөйлесіп ұрып тастайды. Гоха оған қуанып қалады. Можете сегодня возвращаться на родину. Бага амал жоқта Махаға үйленуге ұсыныс жасайды. Маха, будь моей женой. Маха келісіп, әкесі енді екеуінен той күтетінін айтады. Бага сонда да виза алу ойынан қайтпаған екен. Арыстан Айдардың үйіне келгенде үлкен ағасы егіздерге қарап отыр екен. Арыстан ештеңені түсінбегеннен егіздердің атын сол ағасына қоя салуын айтады. Ағасы болса қуанып кетеді. Айдарға камерадағылар қашу операциясын ойластырып қойыпты. Айдар қашуға көнбей тұрғанда қасындағылар оның басынан бір ұрады. Солай олар оны бостандыққа алып шығады. Голханың екінші ағасы Қанапия Арыстанға келіп, сен неге маған ат қойғызбадың деп сөйлей бастайды. Арыстан болса оны бір ұрады. Қанапия одан қорқып, түсінбей қашып кетеді. Виза беруші адам сонда да Багаға сенбей виза беруден бас тартады. Сосын Багаға Қанапия қоңырау шалып, бұл Арыстанға келеді. Одан Қанапияны бір ұрғаны үшін жауап алмақшы болғанда, Арыстан оны басымен бір ұрып құлатады. Бага не болғанын өзі түсінбей қалады. Сосын қайтадан Арыстанға келіп, ол тағы оны бір ұрады. Сосын Арыстан егіздерге келіп, оларға сендерде менің Арыстанның қаны бар екенін ұмытпаңдар. Әкелерін секілді бауырмал болыңдар, ол қазір мен үшін түрмеде отыр деп қоштасып жатқанда, оның барлығын Гоха әр жақта радио арқылы естіп тұр екен. Ол алып ұшып бөлмеге кіргенде Арыстан қашып үлгереді. Солай барлығына бұл жағдай белгілі болады. Тіпті Баганың гей болып өтірік істегені, оны Махаға үйленуге мәжбүрлеп жатқандары да белгілі болады. Үлкен ағалары осы жаңалыққа қатты қуанған секілді. Себебі Маханың әкесі генерал ғой. Сосын олар Айдарды қалай тауып алудың амалын ойластырады. Арыстанға досы паспортын бермекші болып алдап бір бандиттарға ұстап береді. Олар әлгі Айдардан Арыстан деп ойлап қарыз ақшасын сұраған адамдар екен. Олар Айдарды да ұстап алыпты. Сол жерге Гоханың үш ағасы да келеді. Бандиттар оларды да ұстап алады. Олардың бастығы Арыстанның нақты қайсысы екенін сұрағанда, Айдар өзінің Арыстан екенін айтады. Егізі болса өзінің Арыстан екенін айтып, екеуі бандиттің басын қатырады. Ол ашуланып Арыстанды тапаншамен атып жібереді. Сол кезде спецназдар жетіп келеді. Олар бандиттарды ұстап алып кетеді. Арыстан шын жараланса, Қанапия өзінен өзі әлсіреп қуып жатады. Сол кезде генерал келіп, әлгі бандиттарды бұрыннан іздеп жүргендерін айтып алғысын білдіреді. Сөйтіп Бага мен Маханың тойлары болып, барлығы лавстори көріп жатқанда, фотограф Бага екеуі жұп болып түскен фотоларды да салып қойыпты. Оны көріп барлығы таңғалады. Кейін сол фотоларды Айдар Арыстанға көрсетіп, Баганың сонда да Махаға үйленгенін айтады. Ал егіздердің аттарын ағалары Қасым и Жомарт деп қойғылары келгесін өздері Керей мен Жәнібек деп қойыпты. Арыстан Айдарға бандиттарға бермей қойған ақшасын егер өліп қалсам жетімдер үйіне аудар деп өтініпті. Айдар болса оны тірі қалмайды деп ойлап бірден солай жасаған екен. Солай кино аяқталады. Келесі видеомызға дейін сау болыңыздар. Каналымызға тіркеліп кетіңіздер.